Сонымен қатар мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Халықаралық футбол федерациясының президенті Джани Инфантиноны қабылдады. FIFA үздік халықаралық тәжірибесімен бөлісіп, еліміздегі футболдың дамуына атсалысуға дайын. Кездесу барысында балалар мен жасөспірімдер спортын дамыту жайы да талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша, Қазақстанда 1 миллионнан астам адам футболмен тұрақты түрде шұғылданады. Бүгінде елімізде 17 футбол орталығы және 2 академия жұмыс істейді. Онда 7 мыңнан астам бала жаттығып жүр. Әлемде ең танымал спорт саналатын футболды дамыту ісінде ауқымды іс атқарып жатқаныңызды білемін. Сіздің еңбегіңізді құрметтейміз және қолдаймыз. Біз FIFA мен және жеке өзіңізбен ынтымақтастықты нығайта түсуге дайынбыз. Қазақстан тек аймақта ғана емес, әлемдік деңгейдегі өте маңызды елге айналды. Қазақстан FIFA үшін сенімді серіктес. Біз бірге жұмыс істеуіміз қажет. Себебі осы елдегі, сондай-ақ басқа елдердегі қоғамды футбол арқылы біріктіру үшін мүмкіндік мол.